Қазақстанда жаңа авиациялық хаб құру бүгінде арман емес, белгіленген нақты жоспар. Бұл мақсат мына құрылыс алаңында күн сайын жүзеге асырылып келеді. Жаңа нысан Астананың халықаралық әуежай терминалының маңынан орын алады. Мердігерлердің айтуынша, құрылыс жұмыстары 2017 жылдың 1-ші 90-ында аяқталуы тиіс. Армысыздар, эфирде құрылыс жобасы және мен Хасен Молдабаев. Бүгін Астананың болашақ жаңа әуежайының құрылыс алаңына бас сұғамыз. Астана әуежайының жаңа жолаушылар терминалының ғимараты 4 қабатта орналасады. Сағатына мұнда 2,5 мыңға жуық адамға немесе жылына 5 миллион жолаушыға қызмет көрсетіледі. Жоспар бойынша жаңа терминал келесі жылдың наурыз айында қолданысқа тапсырылады. Яғни болашақ энергиясы тақырыбындағы Экспо халықаралық көрмесіне келген қонақтар осы әуежайға келіп қонатын болады. Строительство объекта ведет международная компания. Нысанның құрылысымен халықаралық компаниялар айналысуда. Бүгінгі таңда ғимарат қаңқасының құрылысы аяқталуға жақын қалды. Қазір шатырды жабу терминалдың сыртын құрастыру мен ішкі әрлеу жұмыстары да қатар жүргізілуде. Сондай-ақ инженерлік желілер монтаждалып, ғимараттың қызметін қамтамасыз ететін инфрақұрылымды салу жұмыстары қызу жүргізіліп жатыр. Жаңа астаналық әуежай тәулігіне 35 мың жолаушыға қызмет көрсете алады. Бұл Экспо көрмесіне келетін қонақтарды қарсы алуға жеткілікті. Сондай-ақ жаңа әуежай Астана халықаралық қаржы орталығының ашылуы қарсаңында бой көтеретін қажетті нысан. Бүгінде елордада жылына 3 миллионға жуық жолаушы ұшақпен қатынап, жолға аттанады. Ал жаңа терминалды пайдалануға тапсырғаннан кейін бұл көрсеткіш бірден 2,5 есеге, яғни 7,5 миллион адамға дейін артады. Жоба бірнеше жерден қаржыландырылады. Жаңа әуежай терминалын салу жұмыстарына 39 миллиард теңге мемлекет қорынан бөлінсе, 30 миллиард теңге қарыз қалынған. Сондай-ақ әуежайдың салған өзінің қаржысы тағы бар. Жобаның жалпы құны 60 миллиард теңгеге бағаланып отыр. Бүгінде нысан әкімшілігі болашақта ғимаратты жалға алушыларды іздестіруде. Олар өз кезегінде жолаушыларға қызмет көрсету саласында жұмыс істеп, келушілердің жайлылығын қамтамасыз ететін болады. В настоящее время аэропортом проводится работа. Бүгінде әуежай тарапы, яғни біз сауда орындарымен ғимарат аудандарын жалға алушылармен келісім шарттар жасасудамыз. Осы орайда жауапты іскер жандарды іздестіру мен адал кәсіпкерлермен әріптестік орнату мақсатымызды алдын ала жариялаудамыз. Мұны қажетті орындарды әзірден бастап бөліп қою үшін жасап отырмыз. Жаңа терминал қолданысқа тапсырылғанда, ішінде қандай қоғамдық тамақтану орындары, қандай дүкендер мен сауда салондары қоныстанатыны белгілі болу керек. Өйткені оларды орналастырудың да өзіндік ережелер мен талаптары бар. Жаңа терминалды құрастырудың негізгі нормалары мен тәртібі халықаралық тәжірибеге сүйене отырып, әлемнің үздік авиахабтарының үлгісі бойынша таңдалған. Жобаны Еуропа елдерінің сәулетшілері әзірледі. Құрылыс барысында еуропалық тәжірибеге сүйеніп жұмыс істегеніміз рас. Жобаны әзірлеу компаниясының мамандары Ұлыбританиядан арнайы шақырылды. Сондай-ақ Италия сәулетшілері мен құрылысшылары өз түзетулері мен толықтыруларын енгізді. Ал нысан құрылысын жүзеге асыру жұмыстарымен швейцариялық компания айналысуда. Десек те, болашақ әуежай терминалы құрылысында ұлттық ерекшеліктерімізде ескерілетін болады. Жаңа терминалдың концепциясы мен сәулетінің сызбасына қарайтын болсақ, оның үстіңгі жақтары мен ғимараттың жалпы сыртқы келбеті Қазақстанның туын бейнелейді. Нысан алдындағы алаңның ауданы күнге ұқсатылса, әуежайдың шатыры бүркіттің қанатына келеді. Бұл өте қызықты әрі әдемі көрініс. Құрылыста қазақстандық өнімдер мен қызметтер барынша көп пайдаланылды дейді мамандар. Қолданылған материалдардың басым бөлігі жергілікті өндіріс орындарынан шығарылды. Біздің нысанда ұшақтардың ұшып қонатын жолдарын жасайтын жергілікті фирмалар жұмыс істеуде. Сондай-ақ құрылыста қолданылған кірпіштер, қыш тақтайшалар, блоктар, қоршаулар және тағы да басқа материалдар 100% отандық өндіріс тауарлары болып табылады. Бүгінде нысанда 700 адам қызмет етуде. Олардың да басым бөлігі жергілікті тұрғындар. Яғни біз жүздеген қазақстандықтарды жұмыспен қамтамасыз етіп отырмыз. Жаңа әуежай терминалының сырты толығымен шыныдан салынады.
бұл құрылымдарда Қазақстанда нақтырақ айтсақ Астана зауытында өндіріліп монтаждалады. Жұмыс көлемі аз емес, шамамен 14 мың шаршы метр шыны. Тапсырысты біліктілігі жоғары кәсіби мамандар орындауда. Мұндағы қызметкерлерге арнайы қосымша білім беріледі. На сегодняшний день на объекте задействовано более 50 сотрудников. Бүгінгі таңда бізде 50-ден астам адам жұмыс істейді. Жақында өндірістік қуатымызды артыруымызға байланысты қызметкерлердің санын тағы да ұлғайтамыз. Барлық өнімдеріміз бен құрылымдарымыз заманауи жоғары технологиялы құрылғыларда жасалып шығарылады. Біздің мамандардың біліктілігі жоғары. Бұл салада қызмет етіп келе жатқандарына көп жыл болды. Сондай-ақ сырт мемлекеттерден халықаралық фирмалардың мамандарын арнайы шақыртамыз. Олар бізге оқыту тренингтерін жүргізеді. Мұның барлығы қажетті сертификация үшін қолға алынуда. Бұл құжатқа ие болсақ, біздің өнімнің сапасы әлемдік стандарттарға сәйкестендіріледі. Қазір терминал алаңында әуе кемелерінің тұрағы болатын перронның құрылысы жүргізіліп жатыр. Мұнда бүгінгінің ең жаңа технологиялары, авиациялық қауіпсіздіктің заманауи құрылғылары мен қызметтері орналасады. Әуежай ғимараты еліміздің беткеұстар мақтанышына айналады. Терминал қызметінің жоспары ауқымды. Болашақта Астана әуежайы Еуразия елдерін байланыстыратын орталыққа айналмақ. Аэропорт Астаны стремится стать хабом. Астананың жаңа әуежай терминалы әлемнің ең ірі қалаларын байланыстыратын үлкен хабқа айналуы тиіс. Бұл жерден қазақстандықтар жер бетінің кез келген ірі шаһарларына жол тарта алуы керек. Біз сол деңгейге талпынамыз және сол мақсатқа жету жолында жұмыс істеп келеміз. Жаңа терминалды салудың өзі еліміздің деңгейін көтеру мақсатында. Өзге әуежайларға қарағанда ұтымды көріну үшін қолға алынып отыр. Сондай-ақ біз жүк тасымалдау нарығын дамытуды көздейміз. Жалпы бүгінде Қазақстан әлемнің 26 елімен әуе тасымалы туралы келісім шартқа отырған. Сондай-ақ біз 88 халықаралық бағыт бойынша жұмыс істеп келеміз. Өткен жылы 8 жаңа рейс ашылса, биылғы жылдың соңына дейін тағы 6 әуе жолы пайда болмақ. Астана әуежайынан ұшақтар Қазақстан Республикасының барлық облыс орталықтарына қатынайды. Сондай-ақ Елордадан ТМД елдердің қалаларына да жиі рейс тартылады. 2015 жылы бұл әуежай 3 миллион 366 мың жолаушыға қызмет көрсетіп, 8 мың тонна жүкті қабылдап жөнелткен. Жалпы өткен жылы астаналық әуежайдан 48 жарым мың ұшақ ұшырылды. Жаңа терминалдың құрылысынан бөлек мұнда әуе техникаларының ұшып қону жолақтарын жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Барлық жұмыстар отандық компаниялардың еңбегімен жүзеге асырылып келеді. Айта кетейік, жаңа терминал іске қосылғаннан кейін қазіргі әуежайдың жұмысы бәсеңдемейді. Бұрынғысынша жылына ішкі рейстердің 3 миллион жолаушысына қызметін жалғастырады. Бүгінде мұнда 19 әуе компаниясына қызмет көрсетіледі. Жақын және алыс шетелдерге жататын жолаушылар рейстері тұрақты жүзеге асырылуда. Жаңа әріптестерді іздестіру бойынша жұмыстар ойдағыдай табысты өтуде. Ал халықаралық экспо көрмесінен кейін мұндағы шетелдік тікелей рейстердің саны бұрынғыдан да арта түспек. Ожидается, согласно данным национальной компании Экспо 2017, около 3. Қазіргі әуежай терминалы өз жұмысын жалғастырады. Онда тек ішкі рейстер жүргізіледі. 2017 жылы Экспо халықаралық көрмесінің ұлттық компаниясының мәліметіне сәйкес 300 мыңға жуық адам келеді. Олардың барлығына қызмет жаңа терминалда көрсетіледі. Келесі жылдың жазғы уақытында жалпы жолаушылар саны 2 есеге артпақ. Ай сайын шамамен 400-450 мың адам келіп кетеді. Астананың жаңа әуежай терминалы бүкіл елдің стратегиялық маңызды жобаларының бірі. Нысан басшылығы маркетингтік операцияларын әзірлей бастап дайындап жатыр. Мұнда әлемнің үздік авиахабтарының үлгісі бойынша коммерциялық алаңдарды толтыратын әріптестермен белсенді түрде келісім шарттар жасасуда. Мұндағы басты мақсат жаңа терминалды жан-жақты әрі заманауи ету. Әуежай ішінде сауда алаңдары, қоғамдық тамақтану орындары мен қалаға келушілердің ыңғайын қамтамасыз ететін қызметтердің сапалы үйлесімі орнайды. Эфирде болған құрылыс жобасы және мен Хасен Молдабаев. Хабарымыздың электрондық нұсқасын Хабар 24 арнасының сайтынан көре аласыздар. Сау болыңыздар!